Облыстық Нұрғасыр мешітінде қайырымдылық жаршысы атты республикалық марафон басталды. Шараның мақсаты аз қамтылған отбасыларды азық-түлікпен қамтамасыз ету. Пандемияға байланысты сақтық шарасы күшейтіліп, азық-түлік толы себет мұқтаж жандардың үйіне жеткізілді. Мұндай шара тек облыс орталығында ғана емес, 23 ауылда ұйымдастырылды. Облысқа қарасты 23 мешітте 630 отбасыға 9 тоннаға жуық азық-түлік таратылды. Оған жергілікті кәсіпкерлер жамағаттың демеушілігімен 3 миллионнан астам қаржы жұмсалып отыр. Мұндағы мақсат мына осы қыстың көзі қырауда мына көп балалы аналарға, басқа да әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға мына қайырымдылық азық-түлікпен көмек көрсету болып табылады.